Қайырлығын басын ақпаратқарына өшімісін жалғастырат. Студияда Марал Байғара, сурдаудармашы Самал Жантемір. Павлодар облысының Екібастұз қаласында 6 жасар бала 2-ші қабаттан құлап қатты жарақат алды. Дереу ауруханаға жеткізілген балақайдың жағдайы ауыр. Сонымен қатар, павлодарлық дәрігерлер қазір құздан құлап кеткен 9 жастағы баланың өмірі үшін де күресіп жатыр. Оқиға Баянауыл ауданында болды. Оқушы жасыбай демалыс аймағына ата-анасымен бірге демалуға келген. Биік жартастан абайсызда құлап басынан жарақат алған бүлдіршін санавиациямен шұғыл түрде облыс орталығына жеткізілді. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз хатшысы Эльмира Темірғалиева хабарлады. Бас сүйегі қатты зақымданған бала есін әзірше жиған жоқ деген ақпар бар. Ал Таиландта қамалып қалған 12 бала мен жаттықтырушыны құтқару операциясы жүріп жатыр. Оларға жергілікті және шетелдік 13 сүңгуір мен 5 тәжірибелі әскери жүзушіден тұратын құрам аттандырылды. Операцияға жауапты өкілдердің айтуынша, қазір оған қолайлы сәт туған. Себебі бірнеше күннен кейін аймақта қайтадан жауын жауып, құтқару операциялары мүлде қиындап кетуі мүмкін. Оның үстіне құтқарушылар балаларға бұған дейін драйверлер пайдаланатын құралдарды қолданып жүзуді үйретіп дайындаған. Ал үңгірдегі суларды сорудың нәтижесінде кейбір жерлерде оның деңгейі төмендеп қолайлы жағдай қалыптасқан. Сондай-ақ балалар да әлденіп алыс жолды еңсеруге дайын болған. Құтқару операциясы 7-8 сағатқа созылуы мүмкін. Еске сала кетейік, осыған дейін балаларды сыртқа алып шығудың бірнеше жолы қарастырылып жатқаны айтылған. 12 баламен олардың жаттықтырушысының халі жақсы, психологиялық тұрғыдан да дайын. Олардың барлығы операция туралы біледі, және қиындықтарға қарамастан үңгірден шығуға әзір екендерін жеткізді. Балалардың ата-аналарда құтқару операциясын жүргізуге келісім берді. Олар сыртқа шығарылған соң дәрігерлік көмек көрсету үшін барлығы сақадай сай. Жапонияда Папирун дауылынан кейін жауған нөсер мен су тасқындарынан қаза тапқандардың саны 76-ға жетті. Тағы 92 тұрғын жоғалып табылмай жатыр. Жергілікті биліктің айтуынша, жаңбырдың бұлай толассыз жауы бұрын соңғы болмаған. Қазірге дейін апатты аймақтардан 1 500 000-нан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Құтқару шараларына ондаған мың әскери мен полицейлер және өрт сөндірушілер жұмылдырылған. Ал ауа райын болжау қызметінің хабарлауынша, алдағы күндері елдің оңтүстік батыс және орталық өңірлер тағы жауын жауды. Осыған байланысты су тасқыны мен лай көшкіні қаупі күшейетінін ескертіп отыр. Кәсібінің нәсібін көрген кәсіпкер. Ақтөбелік азамат остан 3 жыл бұрын 1 гектар жерге таңғұра егіп тәжірибе жасап көреді. Еңбегі еш кетпей, сол жылы біраз өнім алады. Келесі жылы алқапты 10 есеге ұлғайтып, табысын молайта түсті. Енді биыл 25 гектар жерге таңғұра егіп, содан тосап жасай бастады. Айтуынша, кәсіптің көзін тапса, шаруаны дөңгелетіп әкетуге болады. Болашақта алқапты 130 гектарға жеткізіп, тосап жасайтын цехті кеңейткісі келеді. Ол үшін мемлекеттік бағдарламаға қатысуды ойлап жүр. Таңғұрайдың бір түбі 6 келіге дейін өнім береді. Қазір тәулігіне 400 келісін жинап жатырмыз, дейді кәсіпкер. Өңір үшін таңсық өнімге сұраныс жоғары. Болашақта көршілес Ресейге экспорттау жоспар бар. Жалпы Ақтөбеде дәстүрлі емес бизнес түрлері жақсы дамып келеді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы біраз көмек болған. Былтыр осы бағдарлама аясында 323 жоба қолдау тапқан. Күзде түбінен солаймен кесіп тастаймыз, көктемде қайта өсіп шығады. Биыл шамамен 60-70 тонна өнім аламыз. Ауысқанын Астанаға жібереміз деп жоспарлап отырмыз. Былтыр Орал, Атырау мен Қызылордада өткен жәрмеңкелерге қатыстық. Тіпті көршілес Орынбор облысына барып, өз өнімдерімізді таныстырып қайттық. Ертіс өңіріндегі Маралды көлі 2 жыл ішінде туристер арасында сұранысқа ие демалыс орнына айналды. Киелі мекеннің қасиетті тұзды көлі мен саз балшығына қызығушылық танытқандар көп. Осыны түсінген азаматтар демалыс орнына 100 миллион теңгеден астам инвестиция құйып, инфрақұрылымын дамытқан. 2 жыл бұрын мұнда ешқандай инфрақұрылым болмаған, десе де маралдыға ағылатындардың саны азаймайтын. Сұраныс болған соң көлге апаратын жол жөнделді, айналасы реттелді. Нәтижесінде тынығушылар саны айтарлықтай артты. Осы маралды көліне демалу үшін, арнайы батпақты өзімізге жағу үшін, ем алу үшін, емді батпақты енді. Сол бірінші емес, 2 жыл кеп жүрміз. Жақсы, күшті ұнайды. Демалушыларды көлдің тұзды суы шипалы батпағы қызықтырады. Бұл көлде емді батпақтың 4 түрі бар. Туристік инфрақұрылымды дамыту бағытында жоспарлар көп. Мәселен, 150 миллион теңгеге алып аквапарк салынады. Сонымен қатар көл жағалауы мен көлік тұрағы кеңейтілмек.
В этом году идет строительство. Қазіргі таңда үлкен сахна сауықтыру нысандарының құрылысы жүргізіліп жатыр. Балаларға арналған алаң да салынады. Болашақта Тұзды көлдің маңы ұлттық стилдегі демалыс орталығына айналады. Маралды көлінің туристік әлеуетін арттыру жұмыстары соңғы бірнеше жылдың ішінде қарқын алған. Тыңғылықты жобалардың арқасында былтырғы демалыс маусымында бұл жерге 50 мыңнан астам турист келсе, биылғы жылы олардың қатары 70 мыңнан асады деп күтілуде. Айта кетейік, болашақта Маралды көлі тек қана демалыс ошағына емес, сонымен қатар емдеу сауықтыру орталығына айналмақ. Болашақта көлдің маңында марал мүйізімен емдейтін шипажай ашылады. Қазіргі уақытта 54 марал әкелініп, өсіріліп жатыр. Осында марал ұстаймыз ме? 50 бас марал, міне алдыңға 2-3 бас ме? Биылғы төлдеріміз болады. Міне 10 бас еркегі бар ме? Осылай күнде осы жем шөбін беріп тұрамыз. Бұлар қолға үйренген міне кәрілері бар, жастары бар әртүрлі. Кел. Шарбақты ауданда ішкі туризмді дамытуда талпыныс бар. Бұл өңір Шалдай орманы, Тұзды көлдер мен қасиетті жерлерге бай. Демалушыларды тарту мақсатында 250 шақырымдық туристік бағыт ашылмақ. Тынығушылар Маралды көліне келіп қана қоймай, Ғабдул Хазірет кесенесіне зиярат ету мүмкіндігіне ие болмақ. Ақмарал Есімханова, және Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысы. Ағымдағы жыл басында енгізілген жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек қазақстандық 72 мыңнан астам отбасына берілді. Республика көлемінде тың жүйе бойынша төлем алған 368 мың адамның 27 мыңнан астамының сыр бойлықтар құрайды. Осы орайда атаулы әлеуметтік көмекке қол жеткізілген аймақ тұрғындарының неспен айналысу белсенділігі артып отыр. 5 баласы бар Айман Шардарбекова 6 айға 253 мың теңге қаржылай көмекке қол жеткізіп, жұбайы екеуі дәнекерлеу құрылғыларын сатып алды. Қазірде темірден түйін түйген отбасы шеберханада тынымсыз еңбек етеді. Дарбаза, терезеге решеткалар, балдар краскілеп береді, бароқларды краскілейді. Әртүрлі қызметтер жасайды темірге байланысты. Енді нау тапсырысты, материалдарды тапсырыс берген адамдар өздері әкеледі ғой. Ал сол материалдарды өзіміз алып, өзіміз істесек, жақсы болар еді ғой. Темірлер қазір өте қымбат. Ал он саусағынан өнер тамған Ғабит Сейсенқұлов мемлекет берген 180 мың теңгеге ағаш өңдеуге қажет құралдарын түгендеп алды. Қазіргі таңда інісін жанына ертіп, жиһаздың түр-түрін жасауға білек сыбана кірісіп кеткен. Осы кәсіпті жас кезімнен істеп жүргенмін. Басында жас кезімде сандық істегенбіз ағаштан, қазір мынау ламинат деген шықты, осымен істеп жатырмын. Атаулы әлеуметтікті алғанмын, ол шамалы көмектесіп жатыр. Құрал саймандар алдым. Егер де дара кәсіпкерлер өз тиімділігін дәлелдесе, келесі жолғы да, мысалға, нәтижелі жұмыспен қамтудың екінші бағыты бойынша, жаппай кәсіпкерлікті дамыту бойынша несие алуға болады бұл кісілер. Сол бойынша әрі қарай өздерін кәсіптерін дамытса болады. Жаңа жүйе бойынша кедейлік шегі ең төмен күнкөріс деңгейінің 40%-нан 50%-на дейін көтерілді. Бұл өз кезегінде әлеуметтік төлемдердің де ұлғаюына сеп болып отыр. Кешенді жүйеде сондай-ақ жұмысқа орналастыру және микронезиелеу жағы қарастырылған. Қамбар Бекенов, Қанат Теңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда, хабар 24. Елорда күніне арналған мерекелік шаралар әлі толастар емес. Солардың бірі кеш жарық Астана концерті. Онда қазақстандық және шетелдік өнерпаздар Ашық аспан астындағы сахнада өз өнерлерін паш етеді деп күтілуде. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев Есіл жағалауындағы атмосфераны бізге жеткізіп көрмек. Нұршапағат, қайырлы күн, сіз кезек өзіңізде. Осыдан санаулы сәт бұрын ғана Есілдің жағалауында Астананың ең әдемі ғимараттарының бірі амфитеатр сахнасында кезекті мерекелік шара басталды. Оған әзірге 100-ден астам адам жиналды. Қонақтар әлі де келіп жатыр. Айта кетейік, бүгін қайырлы кеш Астана мерекелік концертінің соңғы үшінші күні әдеттегідей. Онда қазақ эстрадасының әншілері Ашық аспан астында ән салады деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, 2 күн бойы олар астаналықтарға мерекелік көңіл-күй сыйлап келген болатын.
Жалпы, бүгінгі күннің ерекшелігі қандай? Ұйымдастырушылар, көрермендерге қандай тосын сый әзірлеп отыр? Я морал жалпы үшінші күні алғашқылардың бірі болып Венгрияның куражи би ансамблі өзі нөрлерін баш етпек. Негізі соны 1994-ші қаланған топ күлі Еуропаға таныз. Көптеген халықаралық байқаулардың жүлдегері алдағы бір сағаттың көлемінде көпшілікке керемет қойылым ұсынады деп жоспарланып отыр. Ал олардың көрінісі көп ұзамай концертке ұласады. Нұржан Керменбаев, Маржан Арапбаева, Әділбек Жанай сияқты қазақ эстрадасының жұлдыздары Астана аспанын әсем әнмен көмкермек. Сондықтан елорда тұрғындары мен қонақтарын Есілдің жағалауына керемет кештің куәсі болуға шақырамын. Марал, сіз де келіңіз. Жалпы мендегі бар ақпарат әзірге осы. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев. Киевтегі қазақ диаспорасының өкілдері Астанаға тілектерін арнады. Жырақта жүрген жерлестеріміз домбыра шертіп қазақ әндеріне әуелетті. Ақ тілектің белгісі ретінде Украина аспанына ақ шарларын ұшырып, мерейтойлық ерекше атап өтті. Тақырыпты осы елдегі тілшіміз өріптеді. Қазақтың ойылы құрақ көрпесі, қарасан көз тоятын ұлттық үлгідегі шапан. Қолына қара домбырасын алып, күй ойнаған қазақтың азаматы үстілге бауырсақ қойылыпты. Ал ас үйде Алмагүл апай ет түсіріп жатыр. Шет жер емес, бұл шаңырақ тура бір туған үйіне келгенде әсер қалдырады. Украинада қазақтарды былайғы жұрт ұйымшыл деп санайды. Өйткені бастары жиі қосылады. Елдегі қандай да бір қуанышты атап өтуге асық. Бүгін астанамыздың мерейтойы, сондықтан осы жақта қазақтар болып басымызды қосып, бүгін ет асып, тойлап жатырмыз, ниетіміз таза. Қазақ халқы үшін ақ түстің мәні зор дегенді айтады қазақ диаспорасының белсенді өкілі Марат Дәрмен. Сондықтан болар бүгін Киевтегі қазақтар аспанға аппақ 20 шарды ұшырып, Астанаға көңілдегі ақ тілектерін арнады. Туған күнімен, Астана! Киевтің қазақтары өте ұйымшыл, мінекей жиналып отыр, бас қосып отырмыз. Бүгінгі бас қосып отқан себебіміз Астананың туған күні, мінекей 20 жылға толып жатыр. Құдайға шүкір, бейбітшілікпен осы күнге дейін жеттік. Қазақта ақ ненің белгісі ол ақ жол, ақ дастархан, ақ тілек деген сияқты мысалы. Сол үшін басымызды қосып, мінекей тілейтініміз Астанаға тек бейбітшілік, жақсылық, өркендей берсін дейміз. Әдемі бас қосу қазақтың әуездендерімен жалғасты. Домбыра шертіліп, күмбір күй төгілді. Мерейтой соңы арқан тарту сияқты ұлттық ойындарға ұласты. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Қазақстанның астанасы көне шығыс даналығымен соңғы заманауи технологияны ұштастыра бірген бірден бір қала. 20 жылдың ішінде Астана Республикасының экономикалық, саяси және мәдени өмірінің орталығына айналып үлгерді. Рига әкімдігінің депутаты Максим Толстой осында пікірде. Оның айтуынша, Латвия мен Қазақстан астаналарын өзара ұзақ уақыттан бергі серіктестік қарым-қатынас пен берік достық біріктіріп келеді. Мы очень часто бываем в Казахстане. Рига мен Астана, ағайынды қалалар. Біздің арамызда серіктестік туралы келісімдер бар. Өзара бизнес және ресми делегаттармен алмасып тұрамыз. Дамудың даңғыл жолын бірге талқылап, жоспарлаймыз. Әсіресе, Астананың Рига сияқты ежелгі қаладан алатыны жетерлік. Әрі оның да жаңа қала Астанадан үйренетіні мол. Бұл айрықша оқиға. Біз 20 жыл ішінде жазық далада жас қаланың салынғанын көрдік. Әрі қарай да шаһардың заманауи даму үрдісі жалғаса берсін. Испанияның Памплона қаласында Сан-Фермин фестивалі басталып, бұқалармен жүгіру салтанатының алғашқы кезеңі өтті. Бұл күндері шаһар көшелері үстілеріне ақ киім киіп, мойнына қызыл орамал байлаған адамдарға толады. Себебі бір апта созылатын фестивальдің басты шарасы Энсиеро немесе ызаланған 12 бұқаның алдына түсіп қала көшелерімен жүгіру дәстүрі өтеді. Бұл қызықты салт әр күн сайын таңертең болады. Ол бірнеше минутқа ғана созылғанымен шаһар көшелері мыңдаған қатысушыларға толады. Ал биылғы жүгірудің алғашқы күні бір адам қатты жарақат алып, тағы бірнеше жерге құлап, жеңіл жараланған. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.